Қытай Халық Республикасы Тарбағатай аймағы Тола ауданында, Ақбелдек ауылында дүниеге келдім. Әкем ұзақ жыл ағарту саласын істеген. Жалпы қазақ ауыл Тарбағатай мен Барлық тауының ортасында Құлыстай ойпатында орналасқан бір ауыл бар. Керемет. Енді біздің балалық шағымыз өмірге келіп сонда өтті. Жалпы біз бір өлеңімде бар мен сонда менің ауылым қарсы алдында Алыптау, Ақбелдеу деп айта кетем анықтау. Кім болса да кейінгі елдің ұрпағы тауға қарап оялсын деп салыптау деп кішкентай кезімде жазған. Сол Ақбелдеудің тумасымыз. Жақсы болсаң дейді, жек көреді дейді. Талантты болсаң өшігеді, дана болсаң кек алады дейді. Сондай бір сөз бар. Сондықтан мынау ақындықтың жолы, таланттың жолы ол ауыр жол. Шын мәнінде. Өйткені сенде бір нәрсенің барын білгеннен кейін сенің төңірегің саған махаббатпен қарайды. Жаңағындай өзі ішкі пендешілігін жеңе алмаған адамдар барынша қарсылықты, барынша бір саған деген бір қиыншылықтарды тудырады. Енді сондықтан соның бәрін жеңу керек. Жалпы барлық пендешілікпен пенде ретінде күрессеңіз, онда жоғалып кетесіз. Өмірде менің түсінгенім талай таланттардың жаңағы арақ ішіп, не болмаса өзін жоғалтып алған жағдайлар көптеп кезігеді, қарап отырсақ, әдебиеттің тарихында. Ол сол пендешілікті өзінің пендешілік сезімімен жеңгісі келгендігінен. Біз пенделікке жоғарыдан қарай білуіміз керек, пенделікке. Биіктен қарай білсек, пендешілікпен пенде ретінде күреспей, адам ретінде оған түсіністікпен қарап күрессек, ғана жеңе аламыз деп ойлаймын. Мен енді кішкентай кезімдегі өмірлік мақсатым, мысалы айтып отырмын, ағартушы семьясында дүниеге келдім. Әкем көп адамдарға жақсылық жасаған, ұстаздығымен қатар ол үлкен сынықшы. Халыққа өте үлкен пайда істеген адам. Жалпы сол ауылдағы үлкен кісілердің өзі ағай дейтін еді менің әкемді. Сондай сыйлы, құрметті адам болды. Елге пайдалы адам болсам деп, елге жақсылық жасасам деп, сол қалай болмасын, бір өзім үшін ғана өмір сүрмей, басқаларға да қолғабыс етсем, көмегім тисе деп, сондай бір адам болсам деп ойлағам. Жалпы енді сол мақсатпен өмір сүріп келемін, қолымнан келгенше адамдарға жақсылық жасап келе жатырмын. Енді кітап оқудың маңызын айтып таусуға болмайды ғой. Өйткені кітап ең ұлы ұстаз. Бізге мысалы анау Әл-Фараби келіп бізге қадым ғасырда өтіп кеткен сабақ бермегенмен, оның кітаптары бізге сабақ береді. Бүткіл адамзаттың Сократ, Платон болсын, тағы басқа адамзаттың алыптары, философтар, жауһар жырлы ақындар барлығы бізге мысалы өздерінің кітаптары арқылы бізге үлгі өнеге. Сондықтан енді кітаптың берер шексіз, ол енді мыңжылдықтардан өтіп бізге жеткен кітаптар бар. Ал мың жылдың алдындағы адамдармен жүздескендей боласың. Сондықтан кітаптан үлкен ұстаз жоқ. Енді ақын ретінде Құдайдың мысалы өзі әр ғасырға өзі мысалы сыйған әр ғасырдың бір ақындары болады, өзі сол ғасырда дүниеге келетұғын. Сосын сол дүниеге келген ақынның айтатын өзінің сөзі болады. Ал ол сөзді мен мынандай сөз айтайын, мынандай еңбек жасайын деп енді ақын
адам ретінде жаңағындай талпынатын шығар, бірақ Құдай салған сөзді ғана айта алады олар. Сондықтан енді бұйырғанын, Құдайдың менің аузыма салған сөзін, өлеңін мен халқыма жеткізіп жатырмын. Онымен қатар мынау ақын болу өзісің, азамат болу борышың дейді. Азамат ретінде мынау отаныма өзімнің үлесімді қосып, осы гүлденіп көркеюіне, оның тыныштығына, оның адамдарының кемел болуына, жастарының бір жаны жарық сәулелі болуына қолдан келгенше әртүрлі жобалармен жұмыс жасап жатыр. Енді тығырыққа біз егер өзімізді дұрыс қалыптастырмасақ, ішкі жан дүниемізде өмір тығырықтан тұрады, қиыншылықтан тұрады. Мен тығырықтарға тірелген кезде, мысалы, бір өлеңімде бар, бір кездерде көңілсіз болдым білем, білмей тегіс болмасын жолдың кілең. Бақытсыз сезінушем кейде өзімді қиырларға тастадым ол күнді мен. Әрбір қиыншылықта, әрбір тірелген тығырықтан барын бақытсыз сезінсек, онда біздің жүйкемізден жүйке қалмайды, жүрегімізден жүрек қалмайды. Сондықтан оны жеңетін жалғыз нәрсе бар. Ол сенің ішкі әлеміңді кемелдендіру, сәулелете түсу. Егер жан дүниеңде күн жанып тұрса, сол өлеңде бар, бақыттымын жанып тұр ішімдегін дейді. Ішіңе күн жаға алатын болсаң, барлық қиыншылықтан сол күннің сәулесі алып шығады. Енді оқырман махаббатына бөленуден үлкен сыйлық жоқ, үлкен мәртебе жоқ. Оны енді мен өміріме ризамын ақын ретінде. Өйткені 20 жасымда 20-нан жалы деген кітабым шықты. Содан бастап мен оқырманның ықыласына бөлендім. Көптеген хаттар алдым. Кезінде хат жазатын кездерде бір чемодан хат бар менде. Не бір үлкен ақындар өлең арнады. Жалпы оқырманның махаббаты, ықыласы, ыстық сөзі, ол үлкен энергия, үлкен күш. Ол бізге денсаулық береді, ол бізге рух береді, ол бізге шабыт береді. Жалпы ол шексіз энергия, оқырманның махаббаты. Енді мен Құдайға шүкір, қазір мынау кезінде газет журнал анамна ақпараттық басылымдарда бірде шығады, бірде шықпайды. Енді жазатындар көп, жариялау шектеді ғой. Қазір енді әлеуметтік желі жақсы болды. Мен ризамын оқырмандарыма. Осы орайда мен осы әлеуметтік желідегі барлық оқырмандарыма рахмет айтам. Олар әрқашан тілеулес, ниеттес, біздің жанымыздағы, біздің жүрегіміздегі, біздің көңіліміздегі сөзді айттың деп жекеме де хабарласып жатады. Сол жерде ортақ өздерінің ой пікірлерін алмасып жатады. Жалпы адамның жан дүниесіне бір жарық пен жылу сыйлаудан артық бақыт жоқ. Сондықтан мен оқырмандарыммен бақыттымын.